Қайырлы күн 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығын жалғастырамыз, яғни 4C бөлімі бізде 50-51 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Exercise 1. Reading. Look at the pictures. Суреттерге қара дейді суретке. Who is the man in the pictures? Суреттегі адам кім дейді? What is he famous for? Ол несімен атақты дейді. Яғни бұл жерде бізде professional look-alike дейді. Яғни бұл жерде белгілі бір атақты футболист бар екен, иә? Imagine you see an excited crowd of people outside the new sports shop. There is someone inside the shop. It's David Beckham. You run to get his autograph, but you can't. That's because it's not the real David Beckham. It's a professional look-alike. Яғни professional look-alike деген ол сол адамға өте қатты ұқсайтын адам екен, иә? Professional look-alikes are people who look like famous stars. They make a living from appearing off at parties. Яғни бұл текстті оқушылар асықпай оқып аламыз, және астында бізде бірнеше сұрақтар берілген екен, иә? Екінші жаттығу exercise 2, яғни бірінші жаттығуда біз жауап беруіміз керек. Суреттегі адам кім дегенге жауап беруіміз керек, иә? Суреттегі адам, яғни the pictures show David Beckham. He is a famous footballer. David Beckham суреттегі ол өте атақты футболист екен, иә? Футбол ойыншысы екен. Келесі екінші жаттығу. Read the title of the text and the first and the last sentence. In each paragraph. What is the text about? Яғни текст не туралы, соны айтуымыз керек. The text is about a man who looks like Beckham and whose job is to double for David Beckham. Бұл жерде жауап бердік. Келесі үшінші жаттығу. Бұл жерде true or false орындауымыз керек текстке байланысты. Бірінші, David Beckham doesn't give autographs. It doesn't say, яғни David Beckham ешқашан автограф бермейді дейді. Бұл туралы текстте айтылмаған екен. Andy Harmer is a professional footballer. Ол false болады екен. Andy Harmer ол профессиональный футболист дейді, иә? Және ол false болады. Келесі, you can see Andy on television. It's true. Andy and David sometimes appear together. It's true. Andy doesn't talk like David Beckham. It's false. David Beckham has fans all over the world. It's true. Келесі 51-ші бет 4-ші жаттығу exercise 4. Біз бұл жерге complete sentences with similar keep, copy, crowd, make. Яғни осы 5 сөзді 5 орынға жазып шығуымыз керек. Бірінші, there is a crowd of people in the street. What does your father to do? Make a living. His looks are similar to Robert Downey's. Amir likes to keep fit in his free time. Andy has to copy the way Beckham looks. Келесі 5-ші жаттығу. Exercise 5. Interview Andy Harmer. Use the text for ideas. Яғни бұл жерде біз сөйлемдер диалог қарастыруымыз керек. Who do you like? Who do you look like? Келесі, I look like David Beckham. Яғни осылай сұрақтар құрастырамыз оқушылар. Келесі 6-ші жаттығу. Оқушылармен тамағым өте қатты ауырып тұр, сондықтан тез жазып ала қоямыз, жауаптарын. 6-ші жаттығуда listen and repeat, тыңда және қайтала дейді. What are these jobs in your language? 6-ші жаттығуда, яғни суреттерге қараймыз және оқимыз, және бұл сөздер сенің тілінде қалай айтылады дейді. Жақсылап мұқият тыңдап аламыз. Photographer дегеніміз сурет түсіруші, яғни фотограф дейміз, иә? Footballer, яғни ол футболист. Nurse, ол медбике. Secretary, ол секретаршы. Mechanic, ол механик. Teacher, ол мұғалім. Pilot, ұшқыш. Hairdresser, ол шаштар жасайтын адам, яғни шаш кесетін адам немесе. Vet дегеніміз ветеринар екен. Келесі бей тапсырмасында осы адамдар не істейтінін жазуымыз керек. Мысалы, a vet looks after sick animals. Ветеринар ол ауырып тұрған жануарларға қарайды дейді. A photographer takes photographs. Фотографтар сурет түсіреді дейміз. A mechanic repairs cars. Механиктер машина жөндейді. A pilot flies planes. Ұшқыш
ұшақты жүргізеді. A nurse looks after sick people. Медбике ауырып тұрған адамдарға қарайды. A footballer plays to football. Футболистер футбол ойнайды. A secretary types letters. Секретаршы хат жазады. A teacher teaches children. Мұғалімдер балаларды оқытады деді, иә. Осылай жазып шығамыз. Келесі 7-ші жаттығу. Find out what your partner's parents do for living. Яғни бұл жерде жазамыз. What does your mom do? Сенің мамам не істейді? She is teacher. Ол мұғалім. What does your dad do? Сенің әкең не істейді? He is a vet. Ол ветеринар деп мысал ретінде жаздық, иә. Келесі 8-ші жаттығу. Бұл жерде біз сәйкестендіруіміз керек. Яғни, listen to Bob talking about his family members and match them to their jobs. Яғни, Бобтың әңгімесін тыңдаймыз. Ол жерде мамасы кім екенін, әкесі кім екенін соны айтқан. Яғни, оның әкесі dad mechanic екен. Анасы mom, it's teacher. Мамасы мұғалім екен. Тони, ол nurse екен. Тони деген медбике екен. John, ол pilot ұшқыш екен. Mary, ол photographer, яғни фотограф екен. Джон, ол ветеринар екен, иә. Келесі 9-ші жаттығу, exercise 4, exercise 9, яғни бұл жерде 9-ші жаттығуда complete the email below to your English speaking pen friend about your family. Өзіңнің отбасың жайлы. Pen friend дегеніміз бұл біздің хат алмасатын досымыз, иә. Сол досымызға хат жазғандай жазамыз дейді. From Нұрасылға дедім, to Pete. Нұрасылдан Питқа дедім. Subject бұл тақырыбы my family, менің отбасым туралы. Dear Pete, there are 4 members in my family. Менің отбасымда 4 адам бар. My dad's very clever. Менің әкем сондай ақылды. He is 42 years old and he works as a teacher. Ол 42 жаста және ол мұғалім болып жұмыс жасайды. My mom is 40 years old and she is very kind. Менің анам 40 жаста және ол сондай мейірімді. My brother Алинур is very noisy. Менің інім Алинур ол сондай бұзық бала. He is 44 years old. Ол 4 жаста. My sister Дарья is serious. Менің әпкем Дарья ол сондай серьезная дейді. She is 10 years old. Ол 10 жаста. What about your family? Сенің отбасың ше? Write back soon. Маған жауап қайтар. Нұрасыл дейді, иә. Яғни осымен оқушылар біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.